Құрметті де қадірлі ағатайым, бүгінгі сіздің өзіңіздің жеке мерекеңіз, туған күніңіз құтты болсын. Деніңізге саулық тілеймін, аманшылық болсын. Мынау жаңағы өсірген бала шағалардың қызығына тоймай жүре беріңіз. Шүкір, жақсысыз. Қызды қияға, ұлды ұяға қондырдыңыз. Үлкен бақытты да отбасысыздар. Жеңешем екеуіңіз бір жастықта қартайыңыздар. Немере сыйларсыз, шөбере сүйіңіз, шөпшек сүйіңіз. Қайда жүрсеңіздер де аман болыңыздар. Сіздердің амандықтарыңызды тілейміз. Сіздер бізге керексіздер, біздің тілекшімізсіздер. Елейтін ағам бар менің, алтындарда тең келмейтін ағам бар менің. Ақылшым маған қолда барын бөліп берген, ілесіп саған. Ізіңнен мен еріп келем, әкемдей болған қамқоршым, қорған, әй, ардақты ағам. Ақылшым маған қолда барын бөліп берген, ілесіп саған. Ізіңнен мен еріп келем, әкемдей болған қамқоршым, қорған, әй, ардақты ағам. Жол көрсетіп алданмаған, оу, шырақ ау, аман. Ағам бар менің, адалдықтан аттамаған ағам бар менің. Ешкімге кек сақтамаған ағам бар менің. Сыйғып берген хақ тағалам, ағам бар менің. Ақылшым маған қолда барын бөліп берген, ілесіп саған. Ізіңнен мен еріп келем, әкемдей болған қамқоршым, қорған, әй, ардақты ағам. Ақылшым маған қолда барын бөліп берген, ілесіп саған. Ізіңнен мен еріп келем, әкемдей болған қамқоршым, қорған, әй, ардақты ағам. Жол көрсетіп алданмаған, оу, шырақ ау, аман. Ақылшым маған қолда барын бөліп берген, ілесіп саған. Ізіңнен мен еріп келем, әкемдей болған қамқоршым, қорған, әй, ардақты ағам. Әй, ақылшым маған қолда барын бөліп берген, ілесіп саған. Ізіңнен мен еріп келем, әкемдей болған қамқоршым, қорған, әй, ардақты ағам. Жол көрсетіп алданмаған, оу, шырақ ау, аман. Жол көрсетіп алданмаған, оу, шырақ ау, аман. Рахмет барша балаларына, бауырларына мың алғыс. Құреке, қуанышыңыз құтты болсын. Толқу сезім пайда болды ау деймін, ә? Ойдой, бұндайға жеткенде арманда, жетпегенде арманда ғой, ағажан. Қуанышыңыз құтты болсын. Бір қызығы, екеуіңіз үйленгеннен кейін, үйленгенде бір қол ұстасқан шығарсыздар, содан кейін қол ұстасып тұрғандарыңыз ау не?